күні жай ғана стадион емес, нағыз шоу әлеміне айналды. Қазақстанға тұңғыш рет келген әлемдік жұлдыз Дженнифер Лопес жергілікті көрерменге ұмытылмас кеш сыйлады. Кеш бастала салысымен Дж.Л сахнада жарқ етіп көрінді. Алғашқы ән On the Floor. Стадион шулап кетті. Қолдар көкке сермеліп, мыңдаған адам бірге билеп тұрды. Әр ән сайын сахна өзгеріп отырды. Кей сәтте аспанда жұлдыздар ағып, кейде жалын жарқ етті. Хиттер мен жаңа әндер бәрі қатар шырқалды. Әр композиция өз алдына шағын спектакль сияқты. Бірақ ең ерекше сәт Дженнифердің қазақ тілінде сөйлегені. Сәлем, Астана. Мен сені жақсы көрем. Стадион дүр сілкінді. Көрермен көзінен жас алып, қол шапалақтап сүйіспеншілігін білдірді. Сахнада жарықтар, түтіндер, лазерлер, оттар. Нағыз голливудтық деңгей. Хореография, музыка, вокал бәрі тірі дауыста. Ортасында сахнаға бір жанкүйер гүл лақтырып еді. Дженнифер оны қолына алып, жүрегіне қойып алғыс айтты. Кештің соңында тосын сый. Ұйымдастырушылар оның туған күніне арнап үлкен торт әкеліп, барша зал Happy Birthday әнін шырқады. Дженнифер көзіне жас алып былай деді: бұл менің ең әсерлі туған күнім. Рахмет, Астана. Шоу соңында ол сахнада тұрып видео түсіріп Say cheese, Astana деп стадионмен бірге селфи жасады. Бұл видео Instagram парақшасына шыққанда миллиондаған қаралым жинады. Бұл кеш Қазақстан тарихындағы ең жарқын музыкалық оқиғалардың бірі болды. Дж.Л тек әнші емес, нағыз сахна патшайымы екенін тағы бір дәлелдеді. Астана, сен тағы бір керемет естеліктің куәсі болдың.